жылыз 10 жыл болды ғой, онсыз 10 жыл ой айтпай елдім, енді қалай айтсам жарасатын уақыт болды. Стаж көбірек қой дейсі. Yeah. Одан кейін өзімде кейде мысалға, мама ана қыз әдемі екен я деп, бір клип қабылсын, не өсін айтып қалатын болсам, Қайрат, Нұрлан, Мира бәріміз бірге жүргенде, ой ана қыздың әдемісі деп қалса, ішінде қайсы болса айтып қалса, мен енді Қайраттың жаңа ойын етіп, негізі жұлдыздан әдемі ешкім жоқ, олардың бояуын алып тастайтын болса, ол кезде олардың түрінен түк те болмайды. Енді ана жер жасалған, мына жер жасалған деп айтамын да, ернін бүйтіп алған, мына жерін сөйтіп алған деп. Бірақ сен білесің ба, жұлдыз сенің нағыз жаңағы табиғи сұлу деп жатам, мамашын мен ба деп қалады. Өзінің несін, жаңа әйелінің несін мен жеткізіп отырғым келді да. Жақсы жан семіртер дейсіз ғой. Қай қайсына болса да. Бірақ еш уақытта мысалға күйеуіме не болмаса балама келін жамандамаймын. Олар бірдеңе деп қалса, жұлдызды қате қалса да жауап жерге тырысып отырамын. Өйткені олардың жүрегінде қалып